Армысыз кымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Эфир тізгінде Нұржан Қасаболатов. 1 наурыздан бастап облысымызда өңірлік кадрлық резервке іріктеу басталады. Яғни бұл қандай іріктеу, оған кімдер қатыса алады? Және бұл жобаның мақсаты не? Осыған жауап алмаққа студиямызға арнайы маманды шақырған болатынбыз. Таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жетісу облысы бойынша департаменті мемлекеттік қызмет басқармасының басшысы Самғат Бағланұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жалпы Самғат Мырза, бұл мемлекет басшысының резервтік іріктеуі бар еді ғой, тағы да резервтік кадрлық іріктеу. Бұл өңірлік бөлек қой, екеуі екі түрлі жоба ма? Әрине, екеуі екі түрлі жоба. Президенттік жастар кадр резерві, егер естеріңізде болса, ең алғашқы рет 19 жыл өткен болатын. Бұған дейін 3 рет өтіп қойды. 19-шы, 21-шы, сәйкесінше 23-шы жылдар өткен болатын. Енді бұл жоба өңірлік кадр резервтері. Бұл мемлекет басшысының өткен жылға жарлығына сәйкес облыстарда, республикалық маңызы бар қалада және Астанада өңірлік кадр резервін қалыптастыру туралы тапсырмасы белгіленген болатын. Соның негізінде биыл алғашқы рет өңірлерде кадрлық резервтер жасақталады. Соның ішінде біздің Жетісу облысында да жасақталатын болады. Бұл наурыз айында басталады. Қазіргі уақытта барлық қоғамды, жастарды ақпараттандыру жұмыстары жүргізілуде. Алғашқы кезеңдері 1 наурыздан бастау алады. Маусым айының соңына дейін жалғасатын болады. Сонда бұл жобаның мақсаты қандай? Енді өздеріңіз білесіздер, мынау кез келген саланың дамуына үлес қосудағы негізгі индикаторлардың бірі бұл адами ресурс, адами капитал. Мемлекеттік қызмет саласында да бұл білікті кәсіби мықты мамандар қажет етіледі. Сондықтан бұл жобаның негізгі мақсаты басқарушылардың өңірлік пулдарын қалыптастыру және мынау жастардың арасына өңірлерді дамытуға талантты азаматтарды тарту болып табылады. Негізгі мақсаты осы. Түсінікті. Ал бұл жобаға кімдер қатыса алады? Жобаның өткізу ережесі, барлығы осы негізгі талаптары, кезеңдері айқындалған болатын. Талаптарына тоқталып өтетін болсақ, негізгі талап жоба қатысушысы міндетті түрде Қазақстан Республикасының азаматы болуы керек. Оның жасы 35 жастан аспауы тиіс. Қатысушының міндетті түрде жоғарғы білімі болуы керек. Және кем дегенде 3 жыл еңбек өтілі болуы керек. Яғни осы талаптарға сәйкес келетін кез келген азамат өңірлік кадр резервіне іріктеуге қатыса алады. Түсінікті. А бұл резервшілер қайда жұмысқа орналасады түбінде? Егер мынау іріктеудің қорытындысы бойынша резервке алынған азаматтар жергілікті атқарушы органдардағы Б корпусының лауазымдарына кейіннен тағайындау қарастырылған. Яғни бұл жерде белгілі бір конкурстық іріктеулерді өтпейді, резервтен тікелей лауазымдар ұсынылатын болады. Әрине, бұл жерде айтып кететін бірнеше жағдайлар бар. Ол өзінің сол лауазымға біліктілік талаптарына сәйкес келуі керек және таңдаған салалық бағытына сәйкес келуі керек. Осындай талаптар көзделетін болады. Жақсы, енді бұл іріктеудің кезеңдерін айтып өтіңізші. Кезеңдерден тұрады ғой бірнеше. Әрине, іріктеу негізгі 5 кезеңнен тұрады. Бұл ең алғашқы кезеңі, өзіміз жаңа эфир басында айтып өттік, 1 наурыздан бастау алатын құжаттарды қабылдау кезеңі. Құжаттарды қабылдау кезеңі 1 ай бойы жалғасады, яғни 31 наурызға дейін жүргізіледі. 2 кезең заңнаманы және жеке қасиеттерін бағалауға арналған тестілеуден тұрады. 3 кезең құзыреттерді бағалау кезеңі. 4 кезең комиссиядағы құрылымдық сұхбат және ең соңғы кезеңі бұл комиссияның қорытынды отырысы, яғни резервке алынатын азаматтардың тізімін жасақтау кезеңі. Алғашқы іріктеуде қанша азамат? Енді іріктеу біз шамамен болжам белгілі болады. 31 наурыз күні, енді 1 мен 31 аралығында жалғасады. Сол кезде құжаттарын өткізген кезде қанша қатысушы, бәлкім ол 300, мүмкін облыс бойынша 500 мыңға дейін жетуі мүмкін. Әзірге нақты қатысушылардың саны белгісіз. Жаңағы 4 талапқа сәйкес келетін болса және
құжаттарын арнайы әзірленген платформа бар. Сол платформаға өзінің жеке куәлігін, немесе паспортын дейді, одан кейін білімі туралы құжаттарының көшірмелерін, еңбек өтілін растайтын құжаттардың көшірмелерін және өзінің фото суретін салатын болады. Осы құжаттарды салып, тіркейді. Егер құжаттары толық болатын болса, ол осы өңірлік резервке қатысушы болып саналады. Енді шамамен өңірлік кадрлық резервке енді Жетісу облысында біздің болжам бойынша 1000-ға жуық азамат қатысады деп болжанып отыр. Жақсы. Менің айтпағым 1000-ға жуық азамат қатысады делік, иә? Мейлі, 1000-ға жуық адам құжаттарын өткізді, іріктеуге келіп қатысты. Бірақ бұл іріктеуден қанша өтеді? Яғни қанша азамат жұмысқа орналасады? Біз бұны өңірлік кадрлық комиссиясы айқындады. Резерв басталардан бұрын комиссияның отырысы өтті. Комиссияның шешіміне сәйкес, мынау Жетісу облысындағы кадрлық ахуалды, әлеуетті, сондай-ақ облыстың әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштерін ескере отырып, 15 азаматты резервке алу көзделген. Яғни резервтің қорытындысы бойынша 15, тек 15 азамат алынады. Жақсы, бұл азаматтар бірден жұмысқа кірісіп кетпейді, яғни резервтің тізіміне ілінеді. Ілінеді. Алдағы уақытта қанша уақытта бұл кісілер жұмысқа орналасуы мүмкін? Резервтің қорытындысы бойынша 2 жыл бойы резервте тұрады және осы уақыт ішінде резервтегі азаматтарға белгілі бір лауазымдар ұсынылады. Енді әрине ұсынылған лауазымды бірден ол келісім алып тағайындалып кетпейді. Әрине кандидаттың, жаңағы резервшінің өзінің еркінде, мүмкін басқа да ахуалдармен ол өңірге немесе ұсынылып отырған лауазымға барудан бас тартуы мүмкін. А олардың арасында лауазымды орындарға тағайындалатындар бар ма? Әрине, бағана сөз барысында атап өттім, Б корпусының әкімшілік лауазымдары ұсынылады дедік. Яғни, егер резервші өзі келісім берген жағдайда, одан ары қарай мемлекеттік қызметке конкурстан тыс бірден қабылдана алады. Ары қарай жұмысын жалғастырады. Енді бұл жерде мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Әрбір іріктеудің кезеңінде қанша азамат келесі кезеңдерге өтеді? Мысалы, біз шамамен 1000-ға жуық азамат қатысуы мүмкін, ал бірінші кезең заңнаманы білуге арналған тестілеу кезеңі. Бұл 4 нормативті құқықтық актіні қамтиды. Қазақстан Республикасының Конституциясы, мемлекеттік қызмет туралы заң, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң және мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексі. Осы 4 заңнамадан тестілеу сұрақтары қарастырылған және бұл кезеңге қатысушылардың барлығы жібереді. Бірақ бұл кезеңнен тек жартысы ғана келесі кезеңге жіберіледі. Немесе 120 кандидаттан аспайды. Яғни 120 кандидат іріктеудің келесі кезеңіне жіберіледі. Жеке қасиеттерін бағалау кезеңі деп аталады бұл. Ол кезеңде бастамашылдық, стреске төзімділік, стратегиялық ойлау, жемқорлыққа шыдамау сияқты құзыреттері зерделенеді кандидаттың. Бұл кезеңге қатысқан 120 кандидаттың небәрі 30 қатысушы үздік нәтиже көрсеткен, 30 қатысушы ары қарай құзыреттерді бағалау кезеңіне өтеді. Енді бұл жерде тағы бір атап өтетін ерекшелік, мынау тестілеу кезеңдері біздің Жетісу облысында, осы Талдықорған қаласында президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы бар, соның өңірлік филиалы бар, соның ғимаратында тестілеу залында өтеді. Енді бұл кезеңдерден өткен қатысушылар, 30 азаматымыз, құзыреттерді бағалау кезеңі Астана қаласында жолдама алады. Яғни Астана қаласында өтетін болады. 30 қатысушымыз сол жерге жіберіледі. Енді ол жерде құзыреттер әрине асессорлар бағалайды, сарапшылар. Ол жерден жоғарғы нәтиже көрсеткен біздің 23 үміткер, 23 үміткеріміз комиссиядағы құрылымдық сұхбат кезеңіне жіберіледі. Енді комиссияда құрылымдық сұхбат әрине әр кандидаттың өзінің таңдаған салалық бағытына сәйкес өз жоба ұсынады. Жобаны қорғау уақыты тек қана 5 минут уақыт беріледі. Сол уақыттың ішінде жобаның мақсаты, мәні, қандай проблемалық мәселелері бар, оның шешу жолдары, тәуекелдері және ең бастысы күтілетін нәтижесін комиссияның алдында қорғауға тиіс.
Бұл яғни Астанаға барылды. Жоқ, ол осы біздің өңірлік 4-ші кезең, өңірлік комиссияда құрылымдық сұхбат кезеңі. Жобаны презентациялайды. Және бұл кезеңге енді мынау іріктеудің ашықтығын, объективтілігін қамтамасыз ету үшін қоғамның өкілдерін, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін, сондай-ақ басқа да үкіметтік емес ұйымдар, сарапшылар сол саладағы шақыртылады. Яғни солардың қатысуымен өтеді. Бұл 4-ші кезең, 23 қатысушы кандидат қатысады дедік. Яғни бұл кезеңнен сәтті тапсырып шыққан кандидаттар өңірлік кадрлық комиссияның отырысына жіберіледі және жоба қорытындысы бойынша біздің Жетісу облысынан 15 азамат резервке алынатын болады. Жақсы, бұл іріктеуден өткен азаматтар, мысалға бір округ әкіміне, ауылдық округ әкіміне тағайындала ала ма? Бұл жерде мынаны ескерген жөн, бізде мемлекеттік әкімшілік лауазымдарға тағайындалған кезде сайланатын лауазымдарды қосылмайды бұл жерге. Яғни өзіңіз білесіз, қазіргі уақытта ауылдық округ әкімдері бұл сайланатын лауазым, тікелей халықтың сайлауы арқылы тағайындалады ол лауазымға. Сол себепті ауылдық округ әкімі лауазымына бара алмайды. Ал қалған лауазымдар, мысалы, бөлім басшысы, аудан әкімінің орынбасары, немесе аппарат басшысы, немесе бөлімнің бас маманы, ауылдық округ әкімі аппаратының бас маманы, облыстық басқармалардағы бас маман, бөлім басшысы, басқарма басшысының орынбасары лауазымдарына тағайындалу мүмкіндігі бар. Ал жақсы, бұл қандай салалық бағыттар қамтылған? Бұл барлық мемлекеттік қызмет түрі бар ма мұнда? Бұл жерде енді салалық бағыттар әрине өңірлік кадр комиссиясымен бекітілді бізде. Біз комиссияның шешіміне сәйкес 7 салалық бағытты қалдырып отырмыз. Олар біріншісі индустрия және өнеркәсіп саласы, экономика және қаржы саласы, әлеуметтік сала, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және инфрақұрылым. Бесінші саламыз агроөнеркәсіптік кешен және жер қатынастары, экология саласы және цифрландыру саласы. Осы 7 салалық бағыт. Яғни бұл салалық бағыт не үшін керек, бұл несімен маңызды деген сұраққа әрбір кандидат қатысуға ниет білдірген кезде міндетті түрде өзінің өтінішін, тиісті құжаттарды жүктеген кезде осы салалық бағыттардың бірін таңдайды. Яғни салалық бағыттардың бірін таңдайды және өтінімін береді. Жобаның арғы қарай кезеңдерінде бастапқыда таңдаған салалық бағыт өзгертілмейді. Сол үшін енді біздің кандидаттар резервке, өңірлік резервке нақты шешім қабылдау керек. Қатысу үшін қатысардың алдында нақты шешім, қандай саланы таңдаймын, менің өзімнің қабілетім қай салаға жарауы мүмкін, немесе тәжірибем қай салада жеткілікті деген сауалдарды өзіне қойып алу керек. Түсінікті. Жалпы енді бұл енді жоба жастарға не беру мүмкін? Әрине бағана құқықтық жағдайын айтып өттік. Резервке алынған азаматтар қандай лауазымдарға, мемлекеттік қызметке келу тетігі туралы тоқталдық. Енді бұл құқықтық жағдайдан тыс жағдайын бағытын атап өтетін болсақ, бұл ең біріншіден әлеуетті жеткілікті, осы резервтің әрбір кезеңінен сүрінбей өткен азаматтар, енді жеңімпаздар, бұл өзі таңдаған салалық бағытты ары қарай мемлекеттік қызметке келіп, сол жердегі тың идеялары болса, шешімдері болатын болса, ары қарай жүзеге асыруға мүмкіндік болады. Міне осындай негізгі мүмкіндігі бар. Сондай-ақ бұл тек қана мемлекеттік қызметтің жекелеген саласын ғана дамытып қоймайды, сонымен қатар біздің өңірдің дамуына да үлес қоса алады. Жалпы жастарға осындай мүмкіндік береді. Жақсы, бұл наурыз айында бұл ең алғашқы өңірлік резерв, кадрлық резервтің алғашқы кезеңі ғой. Әрине. Жаңағы президенттік кадрлық резерв секілді бұл жарты жылдан кейін тағы да жалғасын табуы мүмкін бе? Бізде енді қазір алғашқы кезеңі наурыз айынан басталса, бұл ең соңғы комиссияның қорытынды отырысы маусым айының екінші жартысына жоспарланған. Яғни осы өңірлік резервке іріктеу сол уақытта енді аяқталады. Әрине алдағы уақытта болуы
мүмкін әрине, себебі бұл бірінші рет өткеннен кейін қазір толығымен зерделенеді. Ол резервке алынған азаматтардың мемлекеттік аппаратқа деген алып келген өзгерістері әрине зерделенетін болады. Одан кейін мемлекет басшысының шешімімен жалғасуы мүмкін. Мысалы, биыл болмаса да 2 жылдан кейін, мүмкін 3 жылдан кейін жалғасуы мүмкін. Түсінікті, рахмет. Самат Мырза, бізге де берілген уақыт өз мәресіне таяп қалды. Жалпы осы өңірлік жастар резервіне қатысуға, жаңа іріктеуге қатысуға ниеттеніп отырған жастарға бір айтар тілегіңіз болса, кеңесіңіз болса, мархабат. Әрине, енді осы хабарды көріп отырған біздің жастарымыз мұндай мүмкіндікті жоғалтпауы керек. Қатысып, белсенді қатысып, қандай іріктеу кезеңдерінен тұрады. Қазіргі уақытта мынау мемлекеттік қызметке келу немесе мынау іріктеудің қандай кезеңдері барын өзіне біліп алуына болады. Және егер өзінің кәсіби жаңағы даярлық шыңына мықты болатын болса, резервке өтіп біздің жаңағы еліміздің оның ішінде өңіріміздің дамуына атсалысуға шақырамын. Жақсы, рахмет Самат Мырза. Олай болса, қымбатты көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.